Елбасының 5 институционалдық реформасында заң үстемдігіне ерекше назар аударылған. Президент мемлекеттің дамуы заң әділ болғанда ғана жүзеге асады деп еді. Павлодар қаласында осыған орай журналистердің қатысуымен нөлдік төзімділікті қалыптастыру және халықтың сыбайлас жемқорлыққа қатысты сана сезімі тақырыбында дөңгелек үстел өтті. Шараға мемлекеттік органдардың үкіметтік емес ұйым өкілдері мен қоғам белсенділері қатысты. Олар мемлекет басшысының 5 институционалдық реформасында айтылған міндеттерді қалай орындау керек деген мәселені талқылады. Әрдем ол мемлекеттерде қоғаммен бірге бұрқақпараттар жұмыс істейді, мемлекет бірге жұмыс істейді. Құқықтық сана сезімді бірінші орынға қояды. Сол үшін Астана экономикалық форумда да елбасы айтып кеткен. Құқықтық сана сезімді көтеру керек. Құқықтың үстемділігін, заңдың үстемділігін бірінші орынға қою керек.